Good afternoon, children. I'm very glad to see you. Қайырлы күн, балалар. Мен сендерді көргеніме қуаныштым. Let's start our lesson with the phonetic minute. Сабағымызды фонетикалық минуткадан бастайық. Listen to me and repeat after me. Мені тыңдаймыз және артынан қайталаймыз. At, cat, fat, rat, mat, that, pet, an, can, fan, ran, man, dan, pen. Excellent! Before the lesson, let's revise previous lesson. Сабақ басталмай тұр, өткен сабақты қайталайық. What season do you like? Саған қандай жыл мезгілі ұнайды? Let's get started. I like winter. Маған қыс ұнайды. I like spring. Маған көктем ұнайды. I like summer. Маған жаз ұнайды. I like autumn. Маған күз ұнайды. Very well. Very good, children. Learning objectives. To learn new words on the topic animals. Оқу мақсаттары жануарлар туралы жаңа сөздер үйрену. To talk about what animal can do. Жануарлар не істей алатыны туралы сөйлесу. Now, children, let's get started. Кәне кеттік. Children, listen to me and repeat after me. Мені тыңдап, артымнан қайталаймыз. Fish. Fish. Bird. Bird. Frog, frog, chimp, chimp. Балалар, енді бір рет, one more time. Fish, fish, bird, bird, frog, frog, chimp, chimp. Excellent job. Now, children, look at the screen. Балалар, қазір экранға қараймыз. You can see the verb can. Сендер can етістігін көріп тұрсындар. Can етістігі істей алу, қолынан келу деп аударылады. Мысалға сен, мен секіре аламын деп айтқың келсе, онда I can jump деп айтасың. Немесе, мен жүзе аламын. I can swim деп айтасындар. Ал біздің жануарлар не істей алады екен? Let's learn. Біліп алайық. Fish. Fish. Swim. Swim. Балық жүзе алады. Ағылшын тілінде балық жүзе алады деп айту үшін келесідей сөйлем айтамыз. A fish can swim. A fish can swim. Тыңдаймыз және қайталаймыз. Listen and repeat. A fish can swim. Okay. Very good, children. Number 2. Bird. Bird. Sing. Sing. Құс ән айта алады деп айту үшін келесі сөйлем айтамыз. A bird can sing. A bird can sing. Құс ән айта алады. A bird can sing. Very good. The next. Number 3. Frog. Frog. Jump. Jump. Бақа секіре алады. Деген сөйлемді айту үшін. A frog can jump. A frog can jump. Бақа секіре алады. A frog can jump. And the last one, және соңғысы қалды. Chimp. Chimp. Dance. Dance. Шимпанзе билей алады деп былай айтамыз.
A chimp can dance. A chimp can dance. Шимпанзе билей алады. A chimp can dance. Осы үйренгенімізді бекітейік. Now, children, look and listen. Қараймыз және қайталаймыз. Look and listen. A fish can swim. A bird can sing. A frog can jump. A chimp can dance. Okay, children. Excellent job. Very good. Now, I want you to open your books on page 88 and find exercise 1. Қазір балалар оқулықтарыңның 88-ші бетін ашып, бірінші жаттығуды тауып аламыз. Children, look at exercise 1. Бірінші жаттығу қараңдар. You should complete. Сендер аяқтауларың керек. Осы жаттығуда you should write down the word in 4 sentences. Бұл жаттығуда, я балалар, 4 сөйлем. Осы 4 сөйлемде керекті сөздерді қою керекпіз. Қазір видеоны паузаға қойыңдар. Келесіде мен жауаптарын көрсететін боламын. Okay, begin please. Now, children, have you finished? Аяқтадық ба? Now, let's check. Қанекей балар, тексеріп жіберейік. Answer key. Жауаптары. Number one. A bird can sing. A bird can sing. Put a plus. Кімде осылай шықты? Плюс қоямыз. Number two. A fish can swim. A fish can swim. Put a plus. Number three. A chimp can dance. A chimp can dance. Put a plus. Плюс қоямыз. A frog can jump. A frog can jump. Put a plus. Кімде 4 плюс? Ол оқушыда 4 балл болады, балалар. Яғни сендер бұл жаттығуды өте жақсы жасадыңдар деген сөз. Окей. 4-тен 4 балл. 4 and 4 points. Now, children, your home task. Look at the picture. И жұмысымыз. Learn new words. Жаңа сөздерді жаттау. Do the task in the card. Карточкадағы тапсырманы орындау. Мен жерде can етістігі көрсетілген. Дәптерге осы парақты көшіріп жазамыз. Can дейміз. Астына үш рет can, can, can. Оның астында тағы үш рет кішкентай әріппен. Can, can, can. Және төрт сөйлемді көшіреміз. I can run. I can swim. I can write. I can sing. Қасындағы суреттерін салмай-ақ қойсақ та болады. Okay, that is all, children. The lesson is over. Goodbye, children. Thank you.